2021 жылғы 23 ақпанда ресей федерациясындағы союз магистралдық газ қобырының 108 ші шақырымында жарылыс пайда болды осыған байланысты қазақстан республикасының аумағы арқылы өтетін союз және орынбор нововсков магистралдық газ қобырлар арқылы газ беру тоқтатылды тиісінше ресей газының транзиті және қарашығанақ газын орынбор газ зауытынан жеткізу тоқтатылды Бас қазақстан облысының тұтынушыларын газбен жабдықтау үшін орта азия орталық магистралдық газ құбырларынан ресурстарды қайта бағыттау бойынша жұмыстар жүргізіліп астана уақытымен 15-19-да аяқталды Бас қазақстан облысына газ жеткізу жұмыстарында ешқандай іркіліс болған жоқ қазақстан республикасының газ тасымалдау жүйесінің барлық объектісі штаттық режимде жұмыс істеп жатыр аталған жағдай қазақстан республикасы энергетика министрлігінің бақылауында